Құрметті жерлестер, құрметті қазақ елі, биыл Ұлы Отан соғысындағы біздің Совет өкіметінің жеңісіне 75 жыл мерейтойының алдында отырмыз. Ол үлкен жеңіс расында да бүкіл Қазақстанда бір жанұя жоқ шығар. Туысқандары, ата-бабалары, ағайындары сол соғысқа барып, одан қайтпаған қанша жан бар. Сондықтан бұл мерейтойдың орны бөлек, жарасы бөлек. Соған сіздерді сол келе жатқан жеңіс күнімен құттықтаймын. Және де мына осы 75 жылдық мерейтойға ұлы жеңістің бір арнауды оқып беруге рұқсат етіңіздер. Құрбандарын соғыстың жоқтап өткен, 75 рет қыс өтіп келді көктем, қабырғасы қатпаған қанша жанның сол бір соғыс өмірін күйіп кеткен. Ауылымнан 90 сарбаз аттанды, 41-дің жазыменен күзеді, отан үшін шайқасты жан аямай, қайттаман тек қана 25-і, ұлы қызы бар, кетті бәрі жорыққа, бәр уайымы бесіктегі балада, жаным берді еліменен жер үшін, оған қоса кейін туған мен үшін. Қызыл әскер болды менің 5 атам, батырлар деп мен бүгінде марқаям, 5 еді бір әке бір анадан, қайтпады сол майданнан 3 атам. Олар жатыр ағайындас молада, орыс, өзбек, грузин, армян, латышта, арасында солардың аталарым, бәріне бір Құранды бағыштаймын. Бітсе дағы ресми түрде соғысың, бірақ үні үзілмейді құрғырдың, жылдан жылға тауып жатыр жерлестер, сол соғыстан қайтпай қалған туысын табылды. Былтыр сонау Берлиннен, есімі нағашымның ескерткіштен, бір әріпте қате кетіп кезінде хабарсыздар қатарына енгізген. Аты жөні жазылған мәрмәр таста, орналасқан мәңгі үлкен бақта, бір уыс топырағын туған жердің тастадым, толып тұрып көзім жасқа. 75 жыл мерейтойды атаймыз, батырларды тағы еске аламыз, тірі жүрген азақ қалды ардагер, әрқайсысын қошеметтейік ағайын. Соғыс бітті, естілмейді жарылыс, тыныштықтың қадірін сезінеміз, әр солдатты сол соғыстан қайтпаған үнсіз тұрып еске алайық тағы біз. Соғыс бітті, бірақ оның жаңғырығы ұмыттырмай келе жатыр біздерді, медальоны солдаттардың табылып, есімдері жатыр қайта аталып. Жеңіс күнін жылдан жылға атайық, қырғын майдан келмесін деп тілейік. Бір жауынгер егер қалса жерленбей, соғыс әлі бітпеді деп білейік. 75 жыл қанша қыс, неше көктем, бітпейтіндей көз жасымыз төгілген. Рахмет.